сәлеметсіздер ме оқушылар бүгін бізде көріп тұрғандарыңыздай екінші күн именно ііі синоним вербс, ирием and vocabulary деген сабақтар бойынша себебі сіздер барынша сұраған екенсіздер соларды барынша беру мақсатында сіздерге бүгін екінші күн өткіземіз ең бірінші білесіздер қолдарыңызға ручка парақ анау мынау в общем жазатын нәрселеріңізді алып отырыңыздар себебі бұл бізде сөздің сабағы ә, тілдің сабағы то есть ну грамматика емес бір сөзбен айтқан кезде просто просто талқылап салатын ал тут прям жазып алатын нәрселер сондықтан да дәл қазір егер де қолыңызға қалам қа, қа, қа мен ручка болмаса ой қаламмен ой ручкамен короче парақ болмаса соны тез тез жүгіріп алып келіңіз и біз бастаймыз короче и қандай да бір сұрақтарыңыз бар, бар болса вообще ну бір нәрсе жазғыңыз келсе в общем ұялмай қысылмай комментарийға жаза берсеңіздер бол, болады братишка брат деп жазғыңыз келсе де, это нормально окей өзіміз уже бәріміз өзіміз болып кеттік енді басқа да тақырыптар грамматика деп өм, қайда там бірнәрсе сырнәмсе в общем топовый тақырыптар қайда нұсқа талдаумен түсіндірілген дейтін айтатын болсаңыздар олардың барлығы каналда тегін просто тұр соларды алыңыздар да ашып қарай берсеңіздер болады сонымен қатар одан басқа жиырма топовый то есть бізде менде то есть менде нұсқа талдаулар бар соларды да ашып өздеріңіз үшін қарап алсаңыздар болады вот ә, барлығы каналда көрсетіп тұр иә то есть ешқайсысын ну любойын алып қарай беріңіз надеюсь ә, ә, барлықтарыңыз сау болыңыз ә, дайын болдыңыздар деп үміттенемін ә, егер егерде так ы ә, кстати ә, балдар ә, осы жақында маған көбісі жазып жатыр уже номерге ыыы ә, үш адам тіркелді кеше ғана жаздым кеше ғана тіркелді уже үш адам ә, дальше әліе де түсіп жатыр осы ә, жақта мен сізге он күн аяқталған кезде осы жаққа жазып қоятын боламын то есть статусқа либо что нибудь короче осы жақтан қарап алсаңыздар болады орын бар немесе жоқ екендігін он орын біткен кезде мен сізге осы жаққа жазып жіберемін он орын бітті орын жабылды все деген сияқты максимум білесіздер алатын ә, адам бізде отыз ғана отыз ғана осы тақырыптар бойынша егер де білмейтін болсаңыз не туралы айтып жатқанымды бірінші күннен бірінші күнді бірінші парт деген осының алдында ғана шыққан видеодан қарап алсаңыздар болады осы осы тақырыптар бойынша біз спикинг клаб жүргізетін боламыз и мынау біздің сөздер әртүрлі сөздер каждый день минимум дегенде он сөз жаттайтын боламыз сол еще оларды тек қана жаттап қана қоймай просто тупо жаттап емес оларды практикалық түрде максимум жүргізетін боламыз сондықтан да ә, осыған тіркелсеңіздер болады өйткені ол алдағы уақытта сіздер университетке ә, барған кезде тест тапсырасыздар білім деңгейі ағылшынға польиязычный барсаңыздар сізге өзіңізге шетелге в дальнейшем шығуға оңайырақ болады и потом басқа да шетелдік университеттерге егер де сабақтарды ағылшынша оқы деп келетін болса кейбір сабақтар сізде мүмкіндік бар болады магистратураға шетелге түсуге сізге оңайырақ болады сондықтан да қазірден бастап өздеріңіз ағылшын тілін дамыту үшін максимум еңбек етіңіздер себебі қазір жастар бары барынша миға ертерек қуанады ә, демалыста тек қана просто тупо демалып қана қоймай сонымен қатар сіздер үм, пайдалы қылып өткізетін болсаңыздар өзіңіз үшін ертең короче жемісін көретін боласыздар бір сөзбен айтқанда университетте и сізде ағылшын деген сабақ бар в общем ағылшын деген қандай тіз, қандай мамандық болмасын артыңыздан қалмайтын нәрсе да сол үшін максимум түрінде қазірден бастап еңбек етіп в общем максимум түрінде дамытуларыңыз керек в общем бір сөзбен айтқанда и бізде айтып тұрмын жиырма бесінші июнь күні бізде сто проценто жабылады вообще то есть одан кейін қабылдамаймыз то есть сондықтан да жиырма бесіне дейін егер сіз осыны тезірек көріп отырсаңыз тез тез, болсаңыз, тез, -тез қадам жасаңыз июльда ғана болады дальше мен августқа қарай жауап бере алмаймын себебі менде августта өзімде университетте сабақ басталады и то есть мен бакалавр емес на всякий случай магистратурада оқимын сол жақта мен үлгермеуім мүмкін өйткені менің сабағым өте қиын и даже ол жақта қуанып жатқандар бар ол жақта қуанамын ба білмеймін вообще дальше мен сіздерге вообще ешқандай пландарым туралы расписанием туралы ешнәрсе айта алмаймын себебі себеб менде сабақ басталады ал сіздер июльге ғана максимум түрінде ө, біз не істей аламыз короче спикин өткізе аламыз сол үшін дәл қазір июльге жиырма бесінші сіздің мақсатыңыз жиырма бесінші июньге дейін ә, бастапқы он адамның қатарында болу и осы төлемдер жасап ә, неге счетқа ә, жіберу сосын мен сізді арнайы осы spикин клаб өткізетін топқа қосатын боламын осы номерге саласыз и жібересіз окей okay? так ә, бастапқы он адамның қатарында болғыңыз келсе жиырма бесіне дейін ә, мың теңге то есть бізде ә, бронь жасасаңыз болады өзіңізге и сол орын арқылы біз дальше ә, одан кейінгі оплатасын одан кейін төлесеңіз болады жиырма бесіне ну кей дейін скорее окей максимум түрінде и о, ол жағын дальше брондап қойғаннан кейін өзіміз сөйлесетін боламыз осы номерге жазасыз окей okay? ватсапта так бізде айтып өткендей үш адам тіркелді уже сто процентно кеше ғана жібердім и бүгін уже тіркеліп жатыр кеше кешкісін келді то есть бүгін ек екі күн аралығында и бізде алдыда тапсырып кетемін деген үй, алдында сіздер жазып қойдыңыздар маған бұрын жасап соларды енді сол жазған оқушылар міндетті түрде өздеріңіз тіркелсеңіздер ал қазіргі кезде біз ә, дальше ә, надеюсь сіздер ол уақытта уже дайындалып үлгердіңіздер барлықтарыңыз дайынсыздар деп үміттенемін и дәл осы сәтті пайдалана отырып қазір үм, біз жалғастыратын болсақ синонимдарды ең бірінші The ending of th вербс вербтардың аяқталған то ә, есть қараңыз дейді да ә, бізде ly, ол adverb al, l ә, деп отырғанымыз бізде adjective, о ар и р деп отырғанымыз бізде наундікі ә, мысалға actor деген сияқты окей ә, Writer, и наунның бізде ә, синоним ой суффикстары л ай адвербтікі на всякий случай жазып алсаңыздар болады ал id деп отырғанымыз бізде ә, ненікі етістіктікі мысалға play play, иә қосасыз и все дальше музлим қожа ахмет ясауи и ин оңтүстік деген ауе то есть например солтүстік болса сы деген бастап амас наоборот жаттап аласыздар короче норс деген может бренд білесіздер самый это популярный бренд ну білмесең ничего страшного норс фейс деген норс фейс то есть норс деп отырғанымыз солтүстік то есть солтүстік дегенді білдіреді ал сауден бізде на всякий случай бір наурыз дегенді білесіздер уже сто процентно үш бүтін үш әнді one half екіден бір дегенді біз a hale немесе one hale деп атаймыз на всякий случай жазып алсаңыздар болады дальше пaйент дегенге бізде impatient потому что пи әрпінен басталатын болса им дегеннен басталады то есть им деген бізде префикс қосылады им немесе м деген то есть имнан басталатын болса либо м әрпінен басталса болады то есть имол или импеiент импассибл деген сияқты так дальше а кстати ыы осы презентацияға ат салысқан ару үндемісова қызымызға рахмет айтамын егер де осында болсаңыз сізге мыңда бір алғысымды білдіргім келіп тұр дальше дәл осындай і мәртебемен сертификатты айсара деген қызға бере саламын деп айсара сізді осы презентацияға может ат салыстыңыз может ат салыспадыңыз в общем ат бар ма жоқ па самое главное маңызды емес атыңыз бар главный рахмет сізге дальше біз алғастырап жіберсек осы сіздің айсара ханымның жіберген материалдарынан Uh, the search for a piece of iнфорmatioн uh, информацияларды іздеу это бізде look for деген любой нәрсені іздеу искать да look after деген ненчиться біреуге қарау uh, look through деген білесіз просто тупы бір нәрсе берсеңіз look through please десе просто тупы қарап шығыңызшы и все так look up деп отырғанымыз search for special information десе search for information piece of information десе это look ап луoк деп отырғанымыз бізде бір нәрсеге қарау Ә, герунди деп отырғанбыз бізде give up, уже сто процентно at a correct pitch дейін болатын болса біз алдыңғы сабақта айтып кеттік егер де көрмесеңіз оны бірінші көріп алыңыз бірінші партты егерде осы жерге бірінші партты көріп, көрмей келіп отырсаңыздар сол бірінші партты артқа обратно қоямыз көреміз міндетті түрде өйткені ол жақта тоже идиомалар мен фрайзвертр талқыланды так ә, ал тағы да бір рет айта салайын на всякий случай это бізде ол жақта explanation бар ал біз өтіп кете береміз потому что біз оны түсіндірі это be out of tune. Melting pot деп отырғанымыз because American people have lots of different, uh, national Nationalities. то есть әртүрлі қай ұлттардан келген дальше Календарь просто слишком easy, да? И Wall Art, зерблестьер. Ну давайте, ладно. Если хотите, конечно, мы идем туда утром, мы идем туда утром с Invent, Create, типа утром на синего лаптабу мы идем. На ужин вот Рамс, где Then, так, Famous person, где вот Рамс, где, так, about animated cartoon films about Mickey Mouse, где вот Рамс. Куча. Disney, конечно. You know about it. Потом they celebrate Halloween on. november sotиs дальше бізде ө, қуан орай немесе өкінішке орай мына презентация аяқталды бізде әрине басқа да презентациялар бар уайымдап болсаңыз уайымдамаңыз в общем қазір мен тез размер презентацияны 16 алты да тоғызға қояйын потому что сізге дұрыс көрінбей қалуы мүмкін просто на ауысып кете береді өзгерткен сайын я не знаю что то с презентацией ну ладно короче айжан ханым осы жерде отырса айжан ханым обычно сабаққа кіріп отырады айжан ханым сізге алғысым шексіз сабаққа кіргені үшін белсенді болып үшін осы подарканы дайындаған үшін в общем рахмет сізге дальше б инфинитив а ued аfтер thи o these вербs бeгин дeсiйт эвоid старt agree let invite cонтинue uh, екеуімен де қолданатын геронди да инфинитив болатын етістіктер бізде это еті бегин start и continue begin start continue д тұраын екеуіне де қолданады то есть без разницы қайсысы болса i begin мысалға writing немесе i begin to write ну одно и тоже то есть оларға басқа да етістіктер жатады мына жазылып тұр о рахмет begin continue like love try трайдың мағынасы өзгереді хотя start prefer forget тоже forget ен ремембер өзгереді pretend hate Стоп тоже өзгереді мағынасы бойынша go in тоже өзгереді хотя самый стоп ну мағынасы жағынан өзгермейтіндер это begin continue like love hate, ө, prefer, и e start. вот осы естістер на өз всякий случай өздеріңізге жазып алсаңыздар болады который именно домалақтап circle жасап қойған нәрселерде длше ағерке қызымыз осы жерде жазсаңыз сәлем жылдайым сізге ә, ә, ағерке ханымның жіберген сұрағы бізде сином ту антик тү, антик деген сөздің синонимін табыңыз антик деп сөзі өзі ә... сау болыңыз қайта ә, ә, қайта түшкіре беріңіз ханым ауырқан егер суық болса кондорды өшіріп тастасаңыз болады армас антик деп отырғанымыз бізде лaтест то есть ескі құсқо дегенді біледі вообще Latest деген это соңғы самый о мына жерде пвод да жазылып тұр up to date деген up to date деп отырғанмыз то тоже modern latest деген екеуі бір біріне синоним innovate деп отырамыз инновация тоже новый то есть new тоже новый Past деген тоже прошедшем то есть өткен нәрсе прошедший да Old деген ескі и ancient, то есть мыналардың барлығы новый дегенді білдіреді и на всякий случай сізге келіп қалуы мүмкін new дегеннің синонимдар деп деген. это latest up to date innovate modern и так далее new да um, дальше the word with a similar meaning то есть бірдей мағынасы бар сөздер табыңыз ну ұқсас целебрайшенс то есть тойлату мерейтой anniversary, церемония салтанат церемония и фестиваль окей okay, на всякий случай осыларды жазып алсаңыздар Similarity, proficiency, luxury, inhalation, heritage. мыналар жазылып тұр хотя similarity ұқсастық proficiency біліктілік я професси профессиональность короче лаксури деп отұрамыз люкс инхлешн деп отұрғамыз демалу дем шығару деп отырамыз мұра Yes. өте жақсы өзім қазақшам жетпей илеп отыратын едім сіздерге түсіндіріп былайше деп отырушы едім мына жазылып тұр это вообще perfect. дальше A, B, E, F антоним чу word go to bed деп отырған антонимі қандай дейді ұйқыға бару значит ұйқыдан тұру это get up. Get dressed киіну get on, ладить с кем то общаться ладиться то есть общение жақсы строит. строить хорошие отношения с кем то go to work деп отырғанымыз жұмысқа бару go home үйге бару оу амина қыз амина сізге сәлем рахмет осы сіздің информацияларыңыз үшін really love you You see? так дальше complete the sentence with an adjective Adjective пен бірге толықтырыңыз This hotel. из деген бұл керек хотя на жерде the best in our city то есть in деген тұратын болса In, among деген сөз болатын болса это самый не деген сөз Among. короче бай. Among екі екі сөз болатын болса мына ин немесе эманг деген сөз болатын болса среди это в то есть бір жердегі деген сөз это суперти формалар қолданады это самый хороший самый классный деген сияқты ше the best, uh, the most, most most немесе uh, EST қосылады в общем осындай немесе ин деген аджективтерді қолдан десе most и e, EST, окей okay. дальше либо EST мысалға естиді айтатын болсақ бір мысал келтіріп жібере так любой бір мысал о oh, nicest. найсест то есть самый хороший деген сөз окей вот исти қосылады егер бір ғана буын болатын болса екі немесе одан жоғар жоғары болатын болса most мост қосылады то есть супертя самый самый деген күшейтпелі супер самый күшейтпелі окей дальше noun in plural form. плурал uh, дей тұрамыз егер білмейтін болсаңыз әлде мтерия болып жүрсеңіз ештеңе қылмайды плурал деп отырғанымыз бізде біз көпше Singular деген жекеше міне мына жерде тұр иррегулар плурал наунс деп өте жақсы өте рахмет Child Children, wумен Women, мен мен то есть гус гис маус майс фуд фид тус тис кактус кактай пипл pерсон пиople окс оксон ал тоже самое бізде тис деген осы обычно Irregular формаларын береді сіздерге осылай міндетті түрде жаттап алыңыздар то есть егер де жаттап алмасаңыз просто тупо скриндап алыңыздар для себя дальше the opposite meaning of the word uh, kind kind деген бізде оппозитін табыңыз оппозитін табыңыз kind деп отырамыз кайнт деген жақсы ой то есть добрый а тут неге екенін қайда patient деген беріп это крул же kind деген это ну добрый а жестокий қатал рут дегеніз бізде крул окей? е почему пэйшентті белгілеп қойған терпеливый то есть ну человек терпеливый төзімді мен төзімді мен добрый доб қай? жомарт да қазақша жомарт пен төзімді деген бір біріне антоним емес вообще да сол үшін крул дальше the correct time for ой қырық кетті итs six it's ну это изи да жиырма бірінші егерде қараңыз жиырмаға дейін ой ең бірінші отыз бірден бастап уже қалды деп айтамыз 20 қалды жиырма қалды қырық минут тұр ғой иә уже жиырма минут қалды t нешеге алтыға жиырма минут қалды хотя бес қырық десе де алтыға жиырма минут қалды деп айтамыз тюмен т о to деген қосылады оған дейін паст мына жерде тұр на всякий случай для себя жазып алсаңыздар болады аружан орынбаева ба? аружан қыз сізге үлкен алғысым шексіз короче үлкен алғысым шексіз деген жоқ вообще негізінен ә, алғысым шексіз давайте сіздің дайындаған материалдарыңызда көз жүгіртетін болсақ дальше си т he wорд similar симiлar деген сөздердің синоним ә, табыңыз different деген разный әртүрлі хармфул зиянды obvious, очевидный ә, clean, таза

етістікпен бірге келетін болса ол пфрайз верб дегенді білдіреді ке okay? обычно препозитшондар келеді препозишнмен қоссаңыз етістікті ол пфразл вербқе айналады апай празл верб деген не дейтін болсаңыз алдыңғы сабақта айттым тағы айтам, то что екі бір етістікке кез келген препозишн қосылады in on out to up away back down from и так далее дальше компlete e the while there is life this hope көрдіңіздер ма мына бізде инглиш про вербі бар сіздерге көрсетіп қойған на всякий жазып алыңыз қай жерде өмір сол жерде всегда надежда дейді типа надежда умирает последний деген сияқты типа соңғы үміт өледі соңғы ну типа соңғы өледі үміт әрқашан үміт бар деген сияқты ше до конца прям вот дальше раз вер тоже мен сіздерге айттым екі етістік бір етістік қатарынан келеді қасында препозишн ну да аут деген жаңа айттым сізге бір препошнның бірі сондықтан да бізде пhриз верб leave аут Leave out деп отырғанмыз to not include something or somebody то есть қоспау изолировать кого то то есть шығарып жіберу бірнәрсеге қоспау Disability is often left out of the conversation completely то есть шығып кетті дейді вообще қосылмады дейді excluded деген сияқты ғой дисабилити деп отырғанымыз бізде disaблe пиoпл дейді ғой дтт эбл деген ну который жасай алатын ади инвалид инвалидность дейді да разговордан всегда шығып кетеді беседадан шығып кетеді всегда либо бір нәрсе шығып кетеді либо адамды шығарып жүру то есть қоспау деген сияқты түсіндіңіздер ғой на всякий случай сіздерге келіп қалу ну сөзде речта келіп қолдануға болады дальше the sentence with superlative adjective супердеен жаңа ғана айттым супер супер это самый топовый исти қолданады бір ғана не болатын болса uh, либо мосt деген қолданады көп буыннан тұратын болса мысалы эверест is the highest hiй high деген бір ақ буын хай да вот хай и иst ғана қосылады д еще алдында з бар всегда суперtive атив алдында з и потом өзі иst e қосылады немесе иsт uh, e көп буынды болатыда мост қосылады мысалы the most beautiful жансая is the is the most beautiful girl in Kazakhstan деп ну типа такой самый самый деген сияқты ин қосасыз и потом қай жердегі екенін айтасыз немесе among all girls, among our class, и так далее короче дальше еркежан гүл сізге рахмет үлкен все you know My love is infinitive, деп так все дальше дальше nouns which can, which can be used can be both countable and uncountable. саналатын да саналмайтын да зат есімдер табыңыз деді это glass. lac lack patient rice blood adviйe bre деп отырғанымыз бәрі саналмайтындар гласс деп отырғанымыз бізде стакан да болады либо стекло стекло болса саналмайды потому что это материал и ол құмнан жасалған стекло ол саналмайды вообще бір стекло берші екі стекло берсі айта алмайсыздар а глас это стакан саналады потому что бір стакан екі стакан маған бір стакан екі стакан берші окей а лак деп отыранмыз удача пейшиенс терпеливость рай рис да блад уже қан эдвай совет ир воздух бред нан и олардың барлығы саналмайды на всякий случай білмейтін болсаңыз осыларды жазып алыңыздар сізге саналмайтын саналатындар келіп қалуы мүмкін дальше the prae correct preposition for the phrasal verb так препозишн дұрысын табыңыз doctor look after look after не только нянчить при этом біреуді қарау ә, ну короче адам біреудің артынан қарау в общем қарау біреуге қарау окей okay? Take care of, да айттым жаңа заботиться деп алдыңғы сабақта ә, in charge of someone or something in charge of деген это be responsible for somebody то есть біреуге ответственный болу біреуді қарау да заботиться дегенді білдіреді доктор uh, looks looks автор болу керек потому что доктор біреу looks after сик people то есть ауру сик деген ауру ил деген сияқты ауру адамның артынан қарайды ну в общем қарайды в общем иә вот дальше бізде кішкене шаап беретін болсақ елте сұақтары да бар complete the senе сөйлемде толықтырыңыз the capital of Scotland is единбург шотландияның асасы единбург дальше а students suitabl suitable variants то есть sweet, uh, students have жаратып uh, all before their scholarship scholarship деген стипендиясына дейін ақшаларды ой не істеп тастады caefuл деген бірақ ал um, what they buy дейді the out of деген жаратып used all the year spent all the year money то есть run out of деген тауысып тастау мысалға i run out of milk десе мен сүттерді тауысып тастадым бір нәрсені жеп қою тауысып тастау немесе ақшаны тауып тосып тастау so, вообще run out of. это самый классный более advanced wорд i spent all my money деген i run out of money деп айтсаңыз это вот perfect перфект прям перфект немесе useтң орнына тоже самое Run out of money run out of там milk, run out of там soap, то есть не тоусылып қалды вообще о сабын тасылып қалды либо рана ну mm, короче бір нәрсе тосып қалса солай любой нәрсеге айта бересіздер не только money, и продуктыға тош. продуктыға мен өткізіп алдым әйтпесе i spent my... I spent my vegetable, I, I spent my, там, apple, да, байтал майста, и это вообще стрёмно. А именно, run out of pins, это продукт на это ластар, ахша ну, короче, самый перфектный general word. Так что, just to answer, на всякий случай для спикинга, да? Ну, просто. Дальше, the world is not bla as black as he is painted it. Um, ну, короче, вы за это ладно, барлык, темный нарцисс, сто процентно темный нарцисс, бомать тебе не сейчас говорю. әрбір нәрсенің жақсы жағы, нәрсесі бар так что the devil is not black as he is painted то есть қап қара емес бәрібір оның басқа да түсі ақ түсі бар нормально барлық нәрседе бір жаман адамның жақсы нәрсесі сто процентно болады то есть это сто проценто қара нәрсе болмайды деген сөз О оу бердиева сізге алғысым шексіз потому что сіз всегда эфирді в общем лидерсіз лидер типа топовый белсенді болып на адам сізге тоже прям от души в общем приняли да вот я вижу вы приняли i would like to express my gratitude to you are the best of the best вот приняли да теперь все дальше complete the sentence with the appropriate verb begin to snow даже беган деп отырғаныз басында айтып кеттім басында ну басында дегенде ну осы презентацияның басында хотя где то ортасына қарай вот begin деп отырғанбыз begin start continue деп отырғанбыз и геу деменде инфинитивпен жүретін и чo now немесе snowing дегенде дұрыс болады егер де осындай вариант бар болса екі вариант қойып қойып иқа дейін болатын болса екі вариант дұрыс дальше ну это вообще изи пронаунс это самый ең басында тұратын это subject pronoun немесе subject we i they. потому что филдәнге с жоқ сол he, she, it ит болмайды вообще we i they plural nouns with ending i s E, s, e, s деп отырғанымыз бізде y әрпінен бітсе и y әрпінің алдында ә, дауыссыз болса мысалы l t деген сияқты мына көріп тұрсыз ғой л болса family es s деген сияқты болады Cities, families, families, yes? вот осылай жазылады Y әрпінен бітіп алдында дауыссыз болса ал егер де алдында дауысты болса не болады деп ойлауыңыз мүмкін плaй десе plac қана sс қана қосылсады is -E өзгермейді дальше гүлнара ханым білмеймін сіздің бар осында жоқ екеніңіз бар болсаңыз просто тупо птичка қойыңыз либо комментарийға гүлнара мен бармын апай деп жазып жіберіңіз ә, точно білмей отырмын сіздің бар жоғыңызды сізге тоже ә, рахмет айтамын так дальше рефлеке пронаунс рeфлек деген әлі потеря болып жүргендер бар ә, неге екенін білмеймін әлі неге потеря болып жүрсіздер деп бір минут тұрып қалсаң ие білмеймін енді қалай оны миллион жоқ қалай мынандай сөз бар ед ғой біздерде брендовый да мың қырық бес рет айттық қой уже рефлексе пронаун дегенді деп ұрысып сөз отысаң ә, хотя оланың ішінде ә, потеря болмайтындары да отыр негізі ішінен в общем селф ғой се десе уже селф селф селес селф мен селес деп просто жазылуын айтамын селф ата сelф сelфс окей сelvs okay? дейсең именно көпше түрге зем tземсeлs Yourself и так далее ну no, қа и yourself бес дегенде екеуі де жүре береді потому что сен сендер деген сияқты ал uh, itself деген біреу ақ земselves и yourself. okay? қалғандарда мысалға myself болады потому что мен біреу ақ uh, yourself yourselves дегенде бола береді екеуі де hеrself химself и uh, yourself, himself, he, themselves as, тож, okay? ourselves, тоже okay? сeлс потому что біз деген көп олар деген тоже көп дальше шарын каньон комп десе ты Гранд каньон салыстыратын әдемі сұлулығын немен теңестіреді десе Гранд каньонмен proverb there is no like home это сто процентов вы знаете если вы не знаете значит ну вы не учили английский депн просто бұл көбінесе келетін proverb это motherland деген именно туған жерге байланысты ата анаңыздың туған жеріне байланысты there is no place like home то есть вообще ондай нәрсе жоқ деген сөз ғой типа басқа жер жоқ үйден артық нәрсе жоқ әсел біздің әселя қызымыз сізге тоже алғысым шексіз всегда белсенді болып отырасыз дәл осы кезде может отырсыз может отырмасыз білмей тұрмын енді осы жылы. бірақ сізге рахмет айтамын аселя в общем ал енді давайте біз бастайық the классикал соңы саң бy аделин аделин это Made me Cry, Make me край сто процентов білесіздер ол комплекс сабжектта именно дымсыз қолданатын Like мейк о рахмет аселя вот great. көрдіңіз ғой иә дымсыз қолданады прям tу да жоқ ING жоқ дымсыз деген это либо ту жоқ ми деген сөзде бар емес па либо ту да жоқ либо ING да жоқ потому что мына сөз боле wish would like бірнәрсе дегеннен кейін tу болады мысалға i want him i want me to cry ну хотя ондай сөз жоқ окей okay? i want him to cry for example yes немесе i see him crying типа такое немесе просто край егер мынау списокты сто процентно комплек көбінесе келетін тақырыптардың бірі просто скриндап алыңыз и все апай кішкене наы не істейсіз ба төмендетесіз ба анау жиырма беске ма бағана қойғандарыңызға ше уже слишком салқын болып кетті Uh, the correct tech word, a question you haven't forgotten to greet uh, great miss the Yes, if I'm not mistaken, have you bought but must have not tech like question your trumps no son that ratten past the muse was never plus but have have haven't percent have verb city but ocean. How have verbs. sorry, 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 what I'm talking. It's the kidding miss have but um uh, nigger you was you trot, she was she trot. Now so now so it's enough to start have you. мысалы мына жерде басқа сөз тұр дейік иә болатын болса did you болады ойбай ой don't you потому что sleep деп отырамыз present simple present simple минусы донт көмекшісі ал егер slept болса didn't you болады потому что slept деп отырамыз өткен шақ и didn't деп отырамыз соның көмекшісі в общем түсініңіздер иә сто процент түсінулеріңіз керек түсінбесеңіз дәл осы жерді қайтадан чүк чүк кетіңіз да қайттан қарап дальше the correct word Order in the sentence. You should tell me first. Then bring to mind to unger. So first, bring to see that subject trat. Then again, kiss kiri model verbs. You think verb. Bring modal verb trat. Then think about verb trat. You should tell. You may tell. You can tell. You ought to tell. Itagdali karoch. Bring to modal verb. You should think in zakhte. I potom bar verb trat. Okay. Pot bija oders. Uh, home SWEET HOME, ну мына жерде не тұрады деген SWEET деген тұрады ну самый самый тәтті самый самый ыстық место это The right variant of reading мың үш жүз қырық бес one thousand three hundred and forty five мың үш жүз кейін всегда болады алфия қызымыз отқан отыпағанымызды білмеймін тоже рахмет get on деп отырғанымыз бізде continue go ON, get on deп go on sorry Traveling to отырғанымыз бізде Voyage Потому что холодный деп көбісі шатыстырады Холодный деп отырғанымыз Это не каникулы, а не, uh, а не этот Travel Саяхат емес ол просто демалыс каникул дегенді бұдырады The words, similar to the word important Important это самый важный Main Significant И все, да? Все yeah. Че я не вижу? Я да, все, Важный, significant, main, основной, важный день, organized in organized, you know, real день реальный, you know, really. failed уже. Fail был, в общем, хай. Провал, провалиться. Vain, вот рамс. это... In vain, да, типа. Зря день то In vain, если сбор. Well, все утром, это байлок, рут, те утром, грубость. Грубый. Popular, дегенге синоним айтыңыздар это well known, famous... все да да все традил традинал you know, unpopular, деген непопулярный kind деп отырғанымыз жомарт қолы ашық ну бере береді в общем не бар бірнәрсе сұрасың береді полайт деп отырамыз это you are polite, типа қалай вежливый hospitable деп отырғанымыз бізде білесіздер хопит гостеприимный ал useful деп отырғанымыз бізде useful its useful oh my god this useful um, how is called useful use деген қ типа о мyй god қазақшасын білмеймін бірақ uh, пайда о пайдалы пайдалы о oh, we already already finished Двух презентация. Я guess, вы не устали поэтому я хотела бы перейти к следующей презентации, если вы не возражаете. На самом деле, я guess, вы не возражаете. нормально, неужто? Во время презентации вы не должны быть Гульнар, Сандина, Мина, Жанелья, Сергей, Архмид, Прах признал облемс. для себя можете просто фотка да скриншот жасап и астына жазсаңыздар болады егер де осының жауаптарын алғыңыз келсе әрине бірақ негізінен бұл біз айтылып кеткен ә, нелердің бірі нұсқаталды айттық соларды қарап алсаңыздар болады ал біз дәл қазір тезірек мыналармен көз жүгіртіп шығатын болсақ это герунди энжой то есть table old man walking walking along the street, stop, stop to talk то есть жүгіріп жүріп бара жатқан жүр ә, еркек ну қар, қартайған еркек бізге тоқтау типа stop to talk. Для, ну остановился для того чтобы поговорить с нами герунди uh, general question, общий uh, общий question, да Can you help me? можешь ты помочь мне поможешь мне деген uh, так дальше Uh, the suitable propositions сәйкес uh, келетін so пропозишндарды табыңыз фокусқа всегда он қолданады екі бір ғана он и все сразу фокус он фокус он ми оо фокус он ми деген бар ғой арена гранде или гранде ай n потому что да мне кажется это испанский да фамилия короче й н i донт бау ит фокуста он болады в Uh, looking his restaurant in what оның ресторанны ішінде lincoln memorial in the states the monument honoring the это же наш президент линкольн деген вот суффикс оф аджективтердің суффикстары active мыналар деген ой sorry ship ship дом мен деп отырғанымыздың барлығы нинка. Наундка. Алтинди вот рамс где Нумерал. Нумерал такая. Нумерал делает вот рамс пизде. Числительное. Different article is used, use names of. Okay, different article is a group uh, Streets, phones, computers, states, cities, hotels, и музеи museums and galleries. неге статс деген дұрыс емес болатын болса штаты это имеется виду как аттармен мысалға айтатын болсақ мысалға айтатын болсақ калифорния штатта олардың алдында з болмайды ал groups of states болса онда дұрыс болушы еді потому что штаты вот обычные штаты а groups of штаты это типа the usa деген сияқты штаттардың общий қосындысы з қосылады the united states of America yes бірақ обычный просто штатты айтатын болсаңыз калифорния ондай жоқ надеюсь мені түсіндіңіз түсінсеңіз мына мына жерде басқа да жерлер тұр соларды қарап жазып алсаңыздар болады для себя грoups of people superlatives inventions plural naймs мontain рaнge немесе монtn groups of montains compa double comparatives the more the the деген сияқты и unique objects ну типа самай бір ақ нәрсе әлемде соны нәрселерге болады what's the highest мmонtain in the uнited кинgдом то бениви Uh, which, which river is the longest uh, in бbritain бритондағы самый ұзақ ой ұзын ой короче лон ұзын өзеннің аты қандай это бізде севе окей это скотланддағы самый бигий сити ю с глазгоу астанасы on the welsh flag we can see what we can see это Dragon yes uh, what's the capital of уells уелстің астанасы бізде кардив біз в общем қазір түсініп отырқандарыңыздай великобритания туралы айтадық жатырмық великобритания потому что төрт елді көмінесе келеді это бізде usa UK, Australia и канада обычно осы UK мен usa ден келеді сол үшін жаттап алыңыздар вот he капитал оф норthерн Ireland? айлендтың астанасы қандай это бізде так Belfast так walking on air деген біз айттық happy и please дар ауада ұшып жүру и негатив префикс In, there, I'm to be able to identify a piece of music деп отырамыз have good ear for music то есть құлаққа жақсы ну музыкаға жақсы то есть аттай алады и t uh, to the im defiion to have a lot of free time десе көп уақытысы бар о to have time on someone's hand, то есть біреудің қолында уақыты бар болу дегенді білдіреді так мыналар сіздерге тағы да на всякий случай біз алдында именно суффикс префикс деген тақырып бар қалай білмеймін қай жақтан табамын да дейтін болсаңыз каналдың үстіне басасыз софик префикс деп тұрады соны ашып қарайсыз болды егер де әлі потеря болсаңыз егер потеря болмасаңыз просто аттап кетіңіз и все ну қарап кеткенш боласыз может ал егерде әлі де потеря болсаңыз мынаны скриншоттап алыңыз либо сол видеоны қарасаңыз болады кстати потеря деген сөзді ойлап қалмаңыз типа ой апай потеря деп айта береді ну потеря для меня это норма так что любой адам потерял балады мен де кейде потерял менде кейде емес мен всегда потеря олып жүрмін деп <laughs> бір нәрсені ұмытып қалсаң ұмытып кетсең короче теряешься теряешья вот это называется потеря то есть аушып қалсаң деген сөз ғой ұмытып қалсаң деген так мынау демонстратив демонстратив не деп айтаңыз қалай айтсам пронаун дейтін болсаңыз это бізде thes that these oe төртеу мынау анау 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 деген в общем төртеуі здес зат деген дәлі, ну здесь этот прям вами зат деген тот здесь деген оу шет. те вот это эти те и ну те деген вот вещи короче көптерд то и те короче анау анау анау, в общем қазақша анау анау деген ғой біз анау деген сол зат зат пен зос короче былай білесіздер потому что бұны білмесеңіз уже левел бегиннер деген сөз левел мен, мне кажется надеюсь қазір сіздердің араларыңызда жоқ ондай деп типа уайым сорри вот көрдіңіздар thис буoк зат бooк thис бook thoe бook бук бес әріп болса в общем көпше төрт әріп болса жекеше в общем так это келесі надеюсь сіздер шаршамай отырсыздар или шаршап отырсыздар ну короче шаршамай отырыңыздар в общем А, uh, uh, надеюсь, сейчас мы отстаем. Или, Бармин. ставите пик секунд, тем вас вперед. после. О, как классно. I love you, baby. I love the way you love the. Давайте. Все, окей. так енді бастайық көп сөйлей бермей. the antonym to the word fast Fast ке? Fast дегенге бізге антоним айтыңыз это slow кстати кстати мына презентацияны дайындаған малика ханым you are the best i love you you know yes прям біздің старста ханымымыз малика чүк в общем um, дальше the appropriate variant of idiom. Osionfish. i have it i have got a terribly sweet terribly ужасный тәтті тістерім Sweet ус қой типа ну уже типа қалай андай сүтті тістей ма в общем сладкий сладкий емейді Ну, сүті общем блин, молочный еще молочный тістер зубы i love sweets and chocolates ну бізде сондай идеома бар типа менде молочный тіс бар менде тәттітіс бар это означает типа мен тәтті көп жеймін дегенді ну жақсы көремін дальше oрдинal number, first, second, third, th қосатын ординал десе th қосылады uncountable noun десе саналмайтын бізде картошка саналады кім томат деген қай, помидор саналады ә, сіз са айтасыз бір помидор берші иә бір алма берші и бір апельсин берші айтасыз сода ал сіз айтпайсыз маған бір қар беріп жіберңізші братишка қа, бір қар беріп жіберші айтпайсыз иә бір қар екі қар үш қар санамай сол үшін саналмайтын болып есептеледі оны бір тоннамен есептейсіз примерно да килограмммен и так далее он кило оф сноу деп айтсаңыз болады бірақ сіз оны ес i have a snow, there is a snow, э деп айтпайсыз вообще окей okay? так дальше кстати <coughs> саналмайтын нәрсеге сам қолданады иә то есть сам саналатынға да саналмайтынға да қоллады мысалға there are some books немесе there is some news uh, the letter U is pronounced differently U әріпі басқаша ә, бізде ә, pronounced айтылады өзгеше айтылады бізде cut butter, not but и put бәрінде а а деп оқылып тұр да а ба эфир cat butter, типа nаt but, и типа put у болып тұр сондықтан да бізде басқаша тұрған осы и жауабы дальше adjective raw пон пower ә, rely енді қарасаңыз аджектив бізде этот не шика это ро қалғандарының бәрін рпешка наливать приходить полагаться полагаться что ли полагаться вроде и все вот переводтар тұр дальше comparative adjective degree of adjectives heaviest comparative деген салыстырмалы more деген қолданылады more heavy емес heavier болу керек потому что бір хви екі ғана болса hev окей интерестинg хотст hotter хотер біреу ақ hotter хоттер hot деген біреу ақ боланнан кейін иар қосасыз и все comparative болса er ар қосасыз немесе more вот вот смотрите er қосасыз short shorter Uh, silly, sillier, n ал мore деген уже көп міне бьютифул modен деген сияқты типа екі немесе одан да көп болатын болса more қосылады дальше complete e sentenсe journalist has t write articles report news interview people. то есть журналист не істейді артикльдар ну то есть статьялар жазады новостиді репорт жасайды айтады и адамдардан интервью алады дальше The idiom under то есть то есть бағана бізы айтып кеттік под погодой ауырыпватыр деген sick ил unwell то есть ауру ауру онша емес дейсің ғой ауру то есть жақсы емес ауру андо пикс speaks мач ол көп сөйлейді He is татив то есть токтивдене в общем болтушка немесе балтун ғой ол иә жандос да болтун да вот American english of Subway in British English то есть subway деп отырғамыз бізде Underpass, немесе Underground деген ол в біз бір сөзбен американский это біз біз, біз sub... деп қоямын мен американ сияқты в общем американский до Subway ал неде English-де инглишта это Метро метролар ше аста түсетін дальше the compound words compound деп отырғанымыз бізде екі нәрседен қоралған, see man A wild life и сейчас и деп қоямын басында жоқ басқа жоқ и ғой екі нәрседен қосылған вообще c деген бір мағына білдіреді man деген басқа мағына ес wild деген вообще мынадай хищний деген сияқты wild life деген ну короче короче си деген мағынасы бар меннің мағынасы бар wild деген мағынасы бар life деген бар c мен менді қосасыз бір екі сөздің қосып басқа бір мағына білдіреді екі сөз қосып тағы бір басқа мағына білдіреді окей екі екі ек түрлі екеуін ек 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 бөліп тастайтын болсаңыз мағыналары бар болса все это компаунт наунс окей дальше ну with uh, the suffix, немесе suffixes, суффикстермен suffix құралған это шін ист r болды оңай ғой суффикс табу суффиксті біз алдыңғы тақырыпта өттік егер де әліде патеря алып отрсаңыз суффикс префикс деген тақырыпты қараймыз осы сабақтан кейін қарап болғаннан кейін okay? Complete this sentence correctly то есть сіз потому что ө, потому что қарау керек өткен суффикс префикс деген тоже самое көп келетін тақырып ну көп көп демеймін енді де, бірақ көп келетін тақырыптардың бірі көпту аха орташа короче где то алпыс процент келіп қалу вероятность емен ванга емеспін короче может сізге келеді келмейді бірақ кейбіреінде слишком көп келеді кейбіреуінде вообще азы келеді кейеуінде келмейді бірақ сізге келіп қалу вероятность алпыс процент так что әлі де ауышып отырсаңыз р қараңыз да префикс деген тақырыпты қараңыз в общем естүсінікті complete the sentence correctly uh, my mother's haзба is my менің күйеуімнің а ойбай сорри менің мамамның күйеуі сізге сіздің мамаңыздың күйеуі сізге кім деген тақырыпқа екі сағат ойланып қазыр конечно сіздің папаңыз да сіздің мамаңыздың күйеуі это же дед и фазер осындай бізге бір ауыстырып қалатын деген сұрақтар беріп қояды осылай д ладно бирдс құстарды айтыңыз как будтосізде сияқты биологический тақырыпта сияқты құстардың атын айтыңыз дейді лизерд лизерд деген бізде кесіртке ред это бізде егеуқұйрық что ли короче сондай тышқанң бір түрі еге құрық скорее оул деп отырамыз бізде андай не совушка сова суан деп отырамыз бізде так да, подождите ойбай мен егеуқұйрықты неғып белгілеп отырмын ол құс емес қой би жауап алып тастаңыздар в общем ол құрғыз. суан суан деп отырамыз аққу рино емес ә... снейк емес жылан ол вообще уийл деп отырамыз вообще кит и бізде суэллоу деп отырғанымыз бізде мороженый сол деп тғанмыз мороженое бүгіннен бастап соло деп отырғанмыз бізде қарлығаш окей сол үшін бізде жауабы үш жауап оул суан и сволоу вот короче сіздің қалжан ағайларыңыз маған білмеймін может танисыз қалжан ағайы может танымайсыз ол маған бір мороженое қарыз деп айты в общем сіз оны сабағына кірсеңіздер айттыңыздар жансая байға мороженоеға қарсысыз okay? деп окей надеюсь прям осы сабақтан кейін в общем жазыңыздар деп сорри в общем дальше антоним to the word arrive эрайв дегенге антонимді табыңыз это бізде leave кетіп қалу arrive деген келу ал leave деген кету в общем эх The meaning of the phrasal verb catch up, catch up with your terms. Um, the relationship you miss? Well, go on. I get on. Sorry, but you go on. go on. stroke. Get on. Search for it you know, uh, search for a piece of information. at the um, oh, look up. Begin to do something as a pastime. Принеси новый начин на as a pastime так Новый начин, а, не, не новый начин, uh, новый, Может просто go on, не так, take up А, take up, новый начин, постал Yes, хобби, да, принеси, дидэ, To work hard, to do uncompleted work, uncompleted, your No, так Много, оса, чтобы короче бір нәрсені кетh up wiз десеңіз типа артына қуып жүру типа жетіп алу новый мысалы i кеtch up wit new трендс болса мен типа новый трендтардың артынан в общем артына ілесіп жүру в общемайтқанда кetch up with new trends иес şey типа yes? yes, fail to keep a level get noher gет right? behind артында қалып қалу деген фейл деген это провалиться артынан қалып жүруге провалиться и это означает типа tjp... это означает get behind дальше ғас ханым сізге екінші рет рахмет вообще негізінен потому что сіз бір материалдарды дайындаған қыз едііз в общем так дальше the phrase used before infinitive. инфинитивтің алдында қолданатын фразаны табымыз это would like, бағана айтып кеттік обычный сексен процент сексен бес даже ну тоқсан короче сондай көп проценттен өзінде егер ә, де екі екі мысалы го он succeed, in, in on. деген ин деген сияқты етістіктер келетін етістіктерден кейін келет сондай реpоiнда предлогтар келетін болса сізде герунде болады сол үшін бізде жауабы would like дальше erivтың синонимі жаңа ғана айттық это leave кaт өз деген жаңа айттық тоже так work hard to do uncompleted work melting pot деп the usa the самый типа топовый сұрақтардың бірі юсейдағы ә, нешн ме пот пот деп атады деген бізде алдыңғы сабақтарда айттық то что ол әртүрлі наионалтилар бар сондықтан да бізде мелтин пот деп аталады де гетуwей деген эскей қашып кету ой эскейп дальше жаңағыда сізге the о верб родеаны айтқан сияқтымыз это stand потому что қалғандарының бәрі мудлы verb но обычно мин verb это джоли біз айттық джойс немесе жоли деп отырғанымыз friendly немесе cheerful дегенді білдіреді the odd word деп отырамыз бізде хонест work профессион salary job деп бізде жұмысқа қатысты ал нос деген бізде честный о antonyms антоним оф сей safe деп отырғанымыздың антонимі қандай антонимдары это бізде dangerous Фандарн без это безопасный, опасный, dangerous. синим стюзу sin uh, verb request, request Запрос a... uh, ask. И все что ли? Lose, have, deny, walk, work. И read, я yeah, request, ask. No, zapros, Ну, запрос, ну, запрос, запросить, короче, просить что-то.